4-ші маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні. Мемлекеттік рәміздер қоғамның саяси бір бөлігі болса, ол елдің рухани дамуына, идеалдық сипатының өркендеуіне және тәуелсіз елдің қалыптасуына алып келетін бірден-бір себепші. Мемлекеттік рәміздер мемлекеттің тәуелсіздігін білдіретін нышан. Оларға биік мәртебе 1992 жылдың 4-ші маусымында беріліп, дәл осы күн рәміздер күні болып бекітілген болатын. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбеков. Ал елтаңба авторлары Жандарбек Мәлібеков пен Шота Уәлиханов. Еліміздің қазіргі әнұранына 2005 жылы өзгерістер енгізіліп, авторы Шәмші Қалдаяқов, сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов және елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тәуелсіздік тұғырының тұтқасы болған еліміздің рәміздері жайында білу әрбір азамат пен азаматшаның міндеті. Алтын күн астана, алтындан даласы, ерліктің астана, еліме қарашы. Ежелден ертеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағы мақты ғой. Елтаңба әнұран. Бұлар тәуелсіздігіміздің айбыны ғана емес. Ол аталар мұрасы, халық қазынасы. Олай болса, ұлттың ұлылығындай болған рәміздерімізді қастерлей және құрметтей білейік.